Ал біз ойын ойнайын деп жатырмыз ғой. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Айтшы, ал сен ол. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпақ. Наргиз, сен айтшы. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. А, это правильно, да. Наргиз біздің жалпы негізі актерскийде оқығаннан кейін жаңылтпаштарды жақсы біледі. Айтшы, қандай бар, тіліміз келе ма, көрейік айтып бәріміз. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кеше ішік піштім. Қанша адам ішіп пішіп жатыр өзі? Қанша? А, айтшы, білесің ба? Что за пішін, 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 пішін? Что за странный? Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кеше ішік піштім. Айтып көріңіздер, достар. Ал міне, мынау ұят болып қалар енді, өзімізде біреуін айтайық. Наргиз, қандай дедің? Мен қайталап көрейін. Класста ақ бор бар, көк бор бар, көп бор бар. Класста ақ бор бар, көк бор бар, көп бор бар. О, сен кезең. Класста ақ бар бар, ақ бор бар да? Ақ бор бар, көк бор бар. Көк бор бар, сар бор бар. Жаттап, тілдеріңізді жаттықтырып жүріңіздер. Қазақша күшті сөйлейміз деп ойлап жүргенмен, негізі көп әріптерге тіліміз келе бермейді екен ғой. Өзіміздің андай зона комфорт сөздерімізге кіріп алғанымыз болды.